Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы интернет технологиялар, сервистерді виртуализациялау. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрақ интернет технологиялар, екінші сұрақ бұлттық технологиялар, яғни виртуалды есептеу қызметтері, үшінші сұрақ сервистерді виртуализациялау. Жалпы бұл дәріс 2 сағатқа жоспарланған. Сондықтан да бүгінгі дәрісімізде тек қана интернет технологиялар туралы айтатын боламыз. Қалған екі сұрақты келесі сабақта қарастырамыз. Қолданылған әдебиеттер тізімін экраннан көріп тұрсыздар. Жалпы бірінші компьютерлік желі ұғымын қарастырайық. Компьютерлік желі, яғни екі компьютерді бір-бірімен біріктірген кезде құрылады. Алдарыңыздағы суретте, мысалы, екі компьютер, бір ноутбук, үшеуі бірігіп, бір желіге біріктірілген. Компьютерлік желілерді құру үшін арнайы аппараттық қамтамасыздандыру, яғни желілік жабдықтар, және арнайы программалық қамтамасыздандыру, желілік программалық жабдықтар деп аталады, солар қажет. Барлық компьютерлік желілердің бір қызметі бар. Олар жалпы ресурстарға бірге қатынауды қамтамасыз ету. Ресурстар үш типті болады. Аппараттық, программалық және ақпараттық ресурстар болып бөлінеді. Компьютерлік желілерде аппаратураларға, программаларға компьютерлік қажетті үйлесімдікті қамтамасыздандыру үшін протоколдар деп аталатын арнайы стандарттар әсер етеді. Олар желі компоненттеріне аппараттардың өзара әсерінің сипатын, яғни аппараттық протоколдар және программалар мен берілгендердің өзара әсерінің сипатын протоколдарды қолдау программалары анықтайды. Протоколдар екіге бөлінеді – жергілікті және глобальді. Жергілікті протоколды LAN деп атаймыз – Local Area Network. Глобальді протоколымыз – WAN – Wide Area Network. Негізгі терминдерге тоқталайық. Бірінші – жұмысшылар тобы. Жұмысшылар тобы дегеніміз жергілікті желіде бір проектімен жұмыс жасайтын қызметкерлер тобына дейді. Желі администраторы – жергілікті желіде қатысушылардың жұмысын басқаруды ұйымдастыратын адам. Шлюз – әртүрлі протоколдар бойынша жұмыс жасайтын жергілікті желілерді байланыстыратын арнайы жабдық. Брандмауэр – желілік қауіпсіздікті қамтамасыздандыру үшін қолданылатын арнайы компьютерлік программа. Енді бірінші осы компьютерлік желіні айтқан кезде топологиясын айтып кетуіміз керек. Ол қандай топология, яғни желілердің топологиясы? Бірінші жұлдызша типті топология. Бұл жерде қарасаңыз, үш компьютердің бір-бірімен жалғануы жұлдызша типіне ұқсас болады. Екінші – сақиналық типті топология. Бір сақинаның бойында жатыр. Үшінші – шиналық типті топология. Енді осы топологиялардың артықшылығы мен кемшілігі бар екен. Шиналық топологияда қандай артықшылық бар деген сұрақ туындайтын болса, бұнда кабелді үнемдеуге болады. Ақпаратты жіберу ортасы барлық жұмыс станциялары қол жеткізе алатындай коммуникационды жол формасында ұсынады. Қарапайым және сенімді, жеңіл таратылады. Яғни бір компьютерден екінші компьютерге, үшінші компьютерге таратылады. Кемшілігі – көлемі үлкен ақпараттармен жұмыс жасау кезінде желінің жіберу мүмкіндігі азаяды. Себебі ол бірінен кейін бірі кетеді. Кабелдің істен шығуы көп қолданушының жұмысын тоқтатады. Мысалға, үшінші компьютерге келетін мына жерде кабеліміз үзіліп қалатын болса, онда біз үшінші компьютерге ақпаратты ала алмайды екеміз. Екінші – сақиналық типті топология. Бұнда барлық компьютерлер жүйеге бірдей ене алады. Қолданушылардың саны шығаруға әсер етпейді. Яғни мына жерден тағы да компьютерлер қосылуы мүмкін. Ал кемшілігі – бір компьютердің істен шығуы барлық желінің жұмысын істен шығаруы мүмкін. Желінің конфигурациясын өзгерту
барлық жерінің жұмысын тоқтатады. Үшінші жұлдызша типті топология. Желіге жаңа компьютерлерді қосуға болады. Орталықтандырылған бақылау және басқару бар. Бір компьютердің істен шығуы желі жұмысына әсер етпейді. Ал бұндағы ең негізгі кемшілік орталық түйіннің істен шығуы барлық желінің жұмысын істен шығарады. Яғни сол орталық түйіннен барып тұрған ақпарат басқа желілерге тарай алмайды деген сөз. Сонда қарап отырсаңыздар, осы үш топологияның бірінен бірі айырмашылығы, артықшылығы немесе кемшіліктері бар екен. Жалпы абоненттік жүйелердің территориялық орналасуына байланысты есептеуіш желілерін негізгі үш класқа бөлуге болады. Қалалық желілер, MAN, жергілікті желілер, LAN және глобальды желілер, WAN. Енді біздің тақырыбымыз интернет технологиялар. Енді оған дейін біз топологиясы, компьютерлік желі туралы айтқан болатынбыз. Енді интернет дегеніміз не деген сұраққа жауап берейік. Интернет дегеніміз интераралық дегенді білдіреді, network тор деген, яғни аралық тор деген ұғымды білдіреді. Бұл компьютерлік желілерді біріктіретін ауқымды желі. Қандай байланыс арналары бар? Кабельдік, талшықты оптикалық, спутниктік радио байланыс арқылы қосылады. Провайдер деген ұғым бар, яғни қарапайым қолданушылардың интернетке шығуын қамтамасыз ететін фирманы дейді. Интернетке қалай қосыламыз? Яғни провайдер, жаңа интернетке қосылуды қамтамасыз ететін фирма арқылы қосыламыз. Интернет сервермен спутниктік немесе талшықты оптикалық байланыс арнасы арқылы шығуға болады. Енді үйде отырып интернетке қалай қосыламыз? Әрекеттерді көріп тұрсыз. Яғни менде интернетке қосылу үшін маған модем керек. Мысалға мынау үйінде отырып интернетке қосылу үшін модем. Олар телефон станциясы арқылы өзінің модеміне қосылады. Одан кейін бар үлкен провайдердің компьютерлеріне қосылады. Және ерекшеленген желі, яғни Wi-Fi желісі арқылы қосылады. Осындай қосылу түрлері бар. Интернет мүмкіндіктері. 3W World Wide Web. Бұл гипермәтіндік құжаттар. Ол туралы сіздер білесіздер. Гипермәтін дегеніміз әрбір сөзі немесе сөз тіркесі басқа құжатқа сілтеме бола алатын мәтінді айтады. Гипермедиа ұғымы бар. Ішінде мәтін, сурет, дыбыс, видео болатын активті сілтемелерден тұратын құжаттар дейді. Электрондық пошта, email, FTP файлдарды тасымалдау протоколдары, форумдар, жаңалықтар топтамасы, конференциялар, телеконференциялар, жаңалықтарға жазылу, іздеу жүйелері, чаттар, әңгіме дүкен құру, нақты мезгілде сөйлесу, яғни жеке немесе топ түрінде сөйлесу, файлдармен алмасу және интернет, телефон. Негізгі осындай қызмет түрлері бар. Бұл қызмет түрлерімен сіздер бұрыннан да танысыздар. Енді интернет протоколдарына тоқталайық. Протокол, манада айтып кеттік, компьютерлік желілер арасында ақпарат тасымалдауды анықтайтын келісімдер мен ережелер жиынтығы. 1974 жылы TCP/IP протоколы шықты. TCP деп отырғанымыз Transmission Control Protocol. Яғни файлдарды тасымалдау протоколы. Файлдың өлшемі 1,5 килобайттан аспайтын пакеттерге бөлінеді. Пакеттер бір-бірінен тәуелсіз түрде жеткізіледі. Берілген жерге жеткізілген соң осы пакеттер бір файлға жинақталады. Екінші IP интернет протокол. Бұл пакеттердің ең тиімді қозғалыс маршрутын анықтайды. HTTP протоколы. Hypertext Transfer протокол. Бұл 3W қызметін анықтайды. FTP файл трансфер протокол. FTP қызметі файлдар тасымалдау.
SMTP электронды почтаның хабарларын жөнелтетін протокол. POP3 электронды почтаның хабарламаларын қабылдау протоколы. Осы протоколдардың барлығы бірігіп TCP/IP протоколын құрайды. IP адрес. Енді IP адресті неден тұратын алдарыңыздағы таблицадан көруге болады. Ол желінің номері плюс компьютердің желідегі номерімен анықталады. Және қандай кластарға бар екендігі сіздерді алдарыңыздағы кестеде көрсетілген. Енді кез келген протоколдың IP адресі болғаннан кейін біз мына цифрларды немесе сандарды есте сақтап қалуы мүмкін емес болғаннан кейін домендік адрестер пайда болды. Домендік адресте отырғанымыз ортақ қасиеті бойынша біріктірілген компьютерлер тобын домен деп атаймыз. Мысалға 3w:\microsoft.ru. Бұл бірінші деңгейдегі домен ру, екінші деңгейдегі домен, үшінші деңгейдегі домен және төртінші деңгейдегі домен болып бөлінеді екен. Бірінші деңгейлі доменіміз домендік аймақтар. Ол өздеріңіз білетіндей мысалға com болатынымызда коммерциялық ұйым, edu болатынымызда білім беру, gov ақш үкіметі, mil ақштың әскери ұйымдары, org net әртүрлі ұйымдар, info ақпараттық сайттар, biz business. Осы жерден бірінші деңгейлі доменнің атына сәйкес өзіміздің сайттарымыздың адресін таңдаймыз. Және олар ел атынан тұруы мүмкін. Ru Ресей, UA Украина, BY Белоруссия, UK Ұлыбритания, IT Италия, GP Жапония және KZ Қазақстан. Құжаттың интернеттегі әмбебап адресі URL деп аталады. Uniform Resource Locator. Браузердің яғни кез келген веб парақты экранда көруге арналған программа екен сіздер білесіздер. Браузердердің бірнеше түрлері бар. Мысалы Mosaic, Netscape Navigator, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, қазір Google Chrome тағы бірнеше түрлері бар. FTP қызметі, файлдық архивтер. Файлдық архивтердің мүмкіндіктері серверден файлды көшіріп алу, файлдарды сонымен қоса веб-сайттарды серверге жүктеу, қол жеткізу құқығы сізде логин болу керек, пайдаланушының кодталған аты, құпия сөз болу керек. Және анонимдік кіріс арқылы да алуға болады. FTP арқылы программаларды тарату. FreeWire тегін программалар, RegisterWire электронды почта арқылы тегін тіркелу, ChaVo шартты тегін программалар, демо версиялар, яғни программаның мүмкіндіктерін көрсету, бірақ бұл жерде функциялар шектеледі. Бета версиялар, коммерциялық программалардың алдын ала шығарылған нұсқасы. Бұл жердегі мақсат қателерді анықтау болып табылады. Электронды почта қызметі. Электронды почта қызметімен жұмыс жасаған кезде жаңа айтып кеткенде екі протокол жұмыс жасайды. Яғни почталық серверге бару үшін SMTP протоколы арқылы. Яғни хат жазған адам почталық серверге барып, ал оған қабылданушы POP3 протоколы арқылы хат қабылдай алады. Ал керісінше хат қабылдаған адам қайтадан хат жазған адамға жазатын болса, онда SMTP протокол арқылы оның хаты өзінің почталық серверіне барады да, сол почталық сервер арқылы пайдаланушыға қайтып келеді екен. Осы процестің жүру несін білулеріңіз керек. Көп студенттер осы жерде SMTP протоколы мен POP3 протоколының қызметтерін шатастырып жатады. Почталық программалар Outlook Express программасы, ол Microsoft Office-тің құрамында болатын Debat программалары. Мұндағы мүмкіндіктер хабарлама құрат, оған файлдарды жылғауға болады.
хабарламаларды қабылдап және оны жөнелте алады. Хабарламаларды кері жөнелту. Көрсетілген мерзім бойынша поштаны автомат түрде тексеріп отыру. Адресті кітапша. Хабарламаларды қапшықтарға сорттау. Көптеген серверлерде почтамен веб-сайт арқылы жұмыс істеуге болады. Телеконференциялар. Жалпы телеконференцияның екенін білесіздер. Ол хабарламалар алмасу түрінде болатын дискуссия. Онда модератор, яғни ол модератордың администратор қызметін атқарады. Ол бүгде хабарламаларды, жарнамаларды шығармайды. Ұятты сөздер жазылған үшін модератордың қызметі ол қатысушыны конференциядан шығарып жіберуге болады, яғни тексеріп отырады. Аватар, ник, оның бәрін сіздер білесіздер, лақап аты, псевдоним, цитата, яғни жазылатын информациялар. Чаво деп, яғни жаңадан үйренушілердің жиі қоятын сұрақтар мен олардың жауаптарының тізімін айтуға болады. Тред – сұрақтан сол, сұрақтың жауаптарынан және комментарийлардан тұратын хабарламалардың тізбектеген жиынтығы. Осындай жалпы интернет технологияда қолданылатын интернет қызметтерінің түрлерінің бар екенін білдік. Сонымен қатар іздеу жүйелері. Іздеу жүйелері индекстер, яғни интернетті үнемі бақылай отырып, деректер базасын толтырып отыратын робот программалар. Оның плюс жағы көптеген сілтемелерді тауып береді, ал минус жағы кейбір сілтемелерді тақырыпқа сәйкес келмейді. Керектісін таңдап алу қиын. Жалпы іздеу жүйелері Google.com, Yandex.ru, Rambler.ru тағы сол сияқты. Каталогтар тәжірибелі мамандардың өз қолымен толтыратын деректер базасы. Бұндағы плюс жағы сілтемелер каталог тақырыптарына сәйкес келеді. Ал минус жағы сілтемелердің саны әлдеқайда аз болады екен. Оған Yahoo.com, Google.com, Listmail.ru, Yandex.ru жатады. Гибридтік жүйелер, яғни индекстер мен каталогтардың біріккен жүйесін айтады. Интернет телефон, Skype, яғни нақты уақыт кезеңінде сөйлесу. Бұнда да бір-бірімен байланыс. Skype-пен жұмыс жасаған кезде бізде не болу керек? Микрофонымыз болу керек, сосын наушнигіміз болу керек, интернетіміз телефонға, телефонымыз интернетке қосылған болу керек, және онда топтық жеке чаттарды құруға болады, телеконференциялар жүргізуге болады, ақысына жергілікті және ұялы телефондарға телефон шалу, қарапайым телефондардан келіп түскен қоңырауларды Skype-та қабылдауға және дауыстық хабарламалар мен SMS-терді қабылдау және жөнелту. Енді қазіргі таңда WhatsApp сервисі арқылы біз осы Skype-тың қызметін жасап жүрміз. Бекіту сұрақтарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрақ компьютерлік желі дегеніміз не? Екінші компьютерлік желілердің топологиясын атаңыз. Үшінші интернет мүмкіндіктері. Осы үш сұраққа дайындалуларыңыз қажет. Назарларыңызға рахмет.